Ассаламу алейкум, қазақ елі, көріп отырғандарың жаңа уақыт, студияда Әнуар Карбозов. Шанхай ынтымақтастық ұйымының жаңа дәуірі басталды. Елордада өткен кешегі саяси шараны сарапшылар осылай деп салмақтап отыр. Халықаралық күн тәртібіндегі негізгі мәселе көтеріліп, оның нақты нәтижесі мен тәжірибелік шешімдерді айтылған. Тіпті Шанхай ынтымақтастығы Біріккен ұлттар ұйымының нығаюына ықпал ете алады дейді олар. Әлбетте, әлеуетті еселеу үшін нақты әрекеттер керек. Астана алаңсыз ақылдасатын алаң, жаһандағы шырғалаңға қарамастан шығыс пен батыс көшбасшылары елордада өздерін еркін, ыңғайлы әрі қауіпсіз сезінеді. Шанхай шоғыры плюс форматында кездесу соған дәлел. Ауқымды шара Қазақстанның геосаяси жеңісі. Біз тұрақтылықтың модераторы ретінде танылдық дейді сарапшылар. Жаһандық оңтүстік құбылысы қалыптасып жатыр. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы тек көз үшін немесе есеп үшін өтпейді. Халықаралық күн тәртібіндегі күрделі мәселенің шешімін іздейді. Бұл боямасыз пікіріміз. Расында аталған ұйым ең беделді алаңға айналып келеді. Биылғы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммиті жылнамада жарқын үлгімен қалады. Президенттің осы сөзін ресейлік саясаттанушы сабақтай түсті. Ол күні кеше ұйым тарихында жаңа парақ ашылғанын айтты. Ұйым бүгінге дейін негізінен ішкі жұмыстармен шұғылданды. Яғни мүше мемлекеттердің қауіпсіздігін сақтауға көңіл бөлетін. Ал Астанада аса маңызды миссия жөнінде батыл бастама көтерілді. Енді ең үлкен құрлық Еуразияда тұтастай тұрақтылықты сақтауға күш салынуы тиіс деді. Енді іске айналуын күтеміз. Бұл өте зор жауапкершілік. Бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау Біріккен ұлттар ұйымының ең негізгі міндеті. Бұған талас жоқ, балама институт та табылмайды. Бірақ Еуразия аумағының 60%-дан аса және жаһан жұртының жартысына жуығын қамтитын Шанхай ынтымақтастығы ұйымының дауысы жоғарыдағы құрылымның күшеюіне ықпал ете алады. В этом плане большая надежда возлагается. Біздің ордақ міндетіміз Біріккен ұлттар ұйымының 21-ші ғасырдағы қиындықтарға тиімді төтеп беретін жаһандық қауіпсіздікті қамтудағы негізгі халықаралық институт ретіндегі рөлін күшейту. Шанхай ынтымақтастық ұйымының дауысы қазіргі заманның түрлі мәселесі бойынша шоғырланған ұстанымды ілгерілете отырып халықаралық аренада да дауысы естілуі тиіс. Солай болады. Демек Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық күн тәртібін тамыршыдай дөп басып отыр. Политика Қазақстана. Қазақстанның саясаты, яғни осында өтіп жатқан саммиттер мен форумдардағы өзекті тақырыптар президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамалары ретінде қабылданады және қолдау табады. Біз Қазақстанның халықаралық кеңістіктегі ерекше рөлін көріп отырмыз. Елде үлкен реформалар іске асып жатыр. Ал Астана декларациясының қабылдануы ұйымның жаңа идеологиясын айшықтайтын құжат. Оның өзегі қауіпсіздік, тұрақтылық, тыныштық пен тиімді байланыс. Нысаналы ғыл Асхат Әзіретханов, Жібек жолы. Я саммит өтті, президенттер келді кетті деумен шектелу қате. Түсінген адамға мұндай шара еліміздің халықаралық аренадағы саяси деңгейін даралайды. Мемлекеттің мәртебесін көтереді. Осы тұрғыда Си Цзиньпиннің өзі Қазақстанды орта державалар қатарындағы белсенді елдің бірі деп бағалады. Сонымен саммитте қол қойылған 25 құжаттың Қазақстанға қандай пайдасы бар, қай салаларға серпін береді, әріптесім Асылбек Тойбек тарқатып айтады. Жұрт болып, жұмылып, ұлт болып ұйысып өткізген саммиттің елімізге берер басты пайдасы экономикалық өсім. Яғни мүше мемлекеттер арасында бірқатар салаларда байланыс көкжиегі кеңейеді. Бұл құжаттардың барлығы тікелей Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүше елдермен көп жақты және екі жақты форматтағы байланыстардың нығаюына, тауар айналымының өсуіне, елімізге инвестиция тартуға үлкен үлесін тигізбек. Сонымен саммиттен соң қол қойылған 25 құжаттың құндылығын тарқатып айтар болсақ, біріншіден, ел экономикасына серпін береді. Екіншіден, Қазақстан маңызды келіссөздер жүргізіп, шығыс пен батыс арасындағы көпір ретіндегі рөлін күшейтті. Бір белдеу, бір жол бастамасын іске асыру, Транскаспий халықаралық көлік дәлізін және үшінші трансшекаралық темір жолды салу бұл жай ғана жоспар емес. Экономикалық интеграцияны жақсартуға және инфрақұрылымды дамытуға бағытталған нақты қадам. Қазақстан бізге логистика жағынан өте тиімді. Арада Қазақстан мен Иран, үнді мұхитын басқа елдермен байланыстыру туралы келісім бар. Қазірдің өзінде тауар алмасу барыс келіске жол ашатын жобаларды жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Орталық Азия елдері мен Иран арасында өзара қарым-қатынас кеңейе түседі деп үміттенеміз. Үшіншіден, сауда айналым артады. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының нарығы шексіз. Әсіресе Қытай мен Үндістанмен байланысын орнатуға көп ел бейіл. Ал Қазақстан үшін бұл көліктік, логистикалық, индустриалдық хабқа айналуға мол мүмкіндік. Бизнес видит
колоссальные возможности. Бизнес үшін мүмкіндік көп. Инвестиция сауда саласының әлеуеті мол. Өйткені құрамындағы елдердің аумағы ауқымда. Бізде еуразиялық экономикалық одақ тәжірибесі бар. Сондықтан кәсіпкерлермен сол тәжірибені қолдан отырып, жаңа нарыққа жол ашамыз деп ойлаймын. Төртіншіден, жаһан жұртын алаңдатып отырған экология мәселесі де құжатта ерекше ескерілген. Қоршаған орта проблемасы Қазақстанда да өзекті. Қалдықтарды басқару, су тапшылығын жою, орман ресурстарын қорғауда жүйелі жұмыстар жүргізілмей отыр. Енді арнайы әзірленген бағдарлама аясында түйткілдер түйіні тарқатылады. Бағдарлама жасалды. Бағдарламаның ішінде ол біркен ғылыми зерттеу жұмыстар, ол бірге проектілерді іске асыру осы саларда. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы мүшелері қол қойған келісімдер энергетика, инвестиция, электрондық коммерция мен туризмге дейінгі әр түрлі салаларды қамтиды. Сонымен қатар құжатта түрлі шиеленістер өршіп тұрған қазіргі уақытта аймақта тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету көзделген. Асылбек Тойбек, Наурыз Базаров, Жібек жолы. Отандық су шаруашылығы мамандары Қытайға барып біліктіліктерін арттырып келетін болды. Еліміздің су ресурстары және ирригация министрі Power China компаниясы басшысымен осында келісімге келді. Нұржан Нұржігітов Си Цзиньпиннің Қазақстанға мемлекеттік сапары аясында бірнеше қытайлық кәсіпкерлермен кездесті. Олар Қазақстанның су саласын цифрландыруға атсалыспақ. Айталық, Қытайдың азаматтық инженерлік құрылыс корпорациясы 5 жылдан бері Жамбыл облысындағы ирригациялық арналарды, дренаж жүйелері мен құрылыстарды жаңғыртумен айналысып келеді. Енді суару жүйелерінде цифрландыруға сондай-ақ автоматтандыруға ынталы. Бұдан бөлек City Construction компаниясы Қазақстанда су үнемдеу құрылғыларын шығаруға дайын. Өзгеде жаңалықтар, теріскейде тасқыннан зардап шеккен тағы 51 отбасы қоныс тойын тойлап жатыр. Тұрғындарға облыс орталығындағы Бірлік шағын ауданынан кезекті баспаналар үлестірілді. Айта кету қажет, қалада осымен жаңадан салынған 151 үй пайдалануға берілген. Осы өңірден Самат Қайырденұлы жалғайды. Мынау менің жаңа шаңырағым, мынау кухнямыз, мынау спальня етіскей. 75 жастағы Гүлжауыр Әмірованың қуанышы қойнына сыймай тұр. Зейнеткерге 3 бөлмелі жаңа баспана берілді. Енді бала шағасымен осында көшеді. Осыдан 5 жыл бұрын зейнеткер Заречный кентінен үй алған. Көктемгі тасқын кезінде ол суға кетіп, апаттық деп танылды. Содан соңғы бірнеше ай пәтер жалдап тұруға мәжбүр болған. Әйнеткен биік болды. Сол жыладық, сықтадық. Сосын өзіме кішкене көңілім нетті, мені қояй, қойбай ойлау. Балалар бәрі жүрей бастады ойлап, не боламыз, не боламыз деп. Алла жаса Құдайға шүкір, мінекей, Бірлік болса тірлік болады дейді. Бәрлігі көмек қылып атыр, көптен ризамын. Бірінші не істейміз? Қазір міне сіздер кетесіздер, шай қойып шай ішіп аламыз. Енді қазақ сол ғой. Сосын енді көше бастаймыз. Кезекті баспаналар алдыңғысынан өзгеше, дегенмен аумағы бірдей. Барлығы 3 бөлмелі, әрі тұрмыстық техника мен жиһазы бар. Айта кету қажет, бұл үйлер демеушілердің қаржысына салынып жатыр. Строилось все это быстро за 2 месяца. Баспаналар 2 айда салынды, сондықтан 2 жыл кепілдік беріледі. Яғни болашақта қандай да бір кемшілік анықталса, қайта реттеп береміз. Тұрғындар еш алаңдамаса болады. Осындай сын сәтте қол ұшын берген барша әріптестеріме алғыс айтып, қоныс той иелерін бүгінгі қуаныштарымен құттықтаймын. Аталған ауданда құрылыс қарқында. Үйлерден бөлек мұнда 90 балаға арналған балабақшада салынып жатыр. Ол қыркүйек айында балақайларға есігін айқара ашады деген жоспар бар. Бірлік бірлігі берекелі, тірлігі мерекелі, ынтымағы жарасқан аудандардың біріне айналды. Осыған дейін жолдың арғы бетінде тұрған 100 үй халық игілігіне берілген. Бүгін тағы 51-інің кілті табысталды. Мұнымен қоса 550-інің құрылысы қызу жүріп жатыр. Олардың барлығы жылыту маусымы басталғанша дайын болады. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Саммиттен кейінгі елде өткелі тұрған ең ауқымды шара бұл дүниежүзілік көшпенділер ойыны. Оны тамашалауға әлемнің әр түкпірінен 100 мыңдай турист келуі мүмкін. Жаһандық жарыстың жай жапсары бүгін шетелдік журналистерге таныстырылды. Ауқымды додаға әлемнің 100 елінен 3000 спортшы қатысады. Әзірге 89 мемлекеттен өтінім түскен. Әзірге дайындық қызу, шетелдік меймандарға 32 қонақ үй әзірленіпті. Жарыс өтетін ең ірі спорт ғимараттары мен ат жарыстарына арналған ипподромдарда ретке келтірілген бүгінгі күні. Сайыстың жүлде қоры да белгілі, дода демеушілері 500 миллион теңге дайындап отыр. Ал жеңімпаздарға үлестірілетін медаль үлгілері де шетел тілшілерінің назарына ұсынылды.
Саммит кезінде біз мына пирамидада өз осында жаңа осы жердегі сияқты бұрыштама жасаған болатынбыз. Сол жерде бізде ерліктер, сонымен қатар сарапшылар өз пікірін айтып жатты. Ол жерден 100-ден астам шетелдік журналистер болды. Солар соны бәрін көрді. Біз бейнеролик жасадық. Жаңағы қолдама беретін кітапшаларды бердік бағдарлама бойынша. Турист демекші, жыл басынан бері Астанаға 300 мың турист келіпті. Ал былтыр 1 миллион 300 мыңнан астам адам саяхаттаған. Олардың көбі ресейліктер, 130 мыңдай адам олар. Сондай ақ бас қаламызға қытайлар, түріктер, немістер мен өзбек ағайындарды көп аялдайды. Нақтырақ айтсақ, бір жылда Қытайдан 19 мың, Түркиядан 12 мың, Германиядан 10 мың, Өзбекстаннан 8 мың турист келіпті. Олардың көбі іскерлік іс-шараларға қатысады. Бірақ соңғы жылдары ем іздеп келетіндер көбейген. Ең жаңағы алды қазір стоматологиялық қызметтер. Астана қаласында медициналық туризмнің дамуының әлеуеті өте зор. Бізде 7 GCI сертификаты бар, клиника бар. Домбыраны ұлттық аспап деп ұлықтаған мен бір нәрсені ұмыт қалдырып келеміз. Мамандар қос шектің құрылысы мен шежіресі жайында ақпарат екінің біріне қол жетімсіз екенін айтады. Сондықтан индекстеп халықаралық тәжірибенің игілігін енгізуді көздеп отыр. Әлбетте ЮНЕСКО-ның материалдық емес құндылықтар тізіміне де Гиннестер рекордтар кітабына да кірген, бірақ тауар таңбалағандай тұтас тарихын оңай тану үлкен олжа болар еді. Осыдан 6 жыл бұрын елде ұлттық домбыра күні бекітілді. Бұл да төл өнерімізді төрге оздыру үшін үлкен сеп. Өйткені жаһандану заманда жан дүниеңнің қылын шертетін аспаптың құны қымбат. Ғаламторда танымалдылығы артқан домбыраны сатып алушылар көбейген. Шымкенттік шебер осылай дейді. 15 жыл бойы қос шекті құрастырумен айналысатын Мұталхан Байырбеков ең қымбат туындысын 1 миллион теңгеге бағалаған. Осы бізде Шымкент қаласында Түркістан сарайында күйші боп жұмыс атқаратын бір өзіміздің танысымыз алды. Аты жөнін айтпай қояйын. Бірақ керемет жетеді. Әліге дейін бізге хабарласып рахметін айтып отыратын жағдай бар. Жалпы негізі 15 жылда біз 20-30 мың жасаған шығармыз. Нақты санын білмейміз енді қазір. Ал 20-дан жаң асқан Ерасыл домбыра сататын дүкендер желісін ашқан. Өзі аспап құрастырып, тойтомалақты ән айтады. Соңғы уақытта балаларды да баулып жүр. Ол домбыраның ағашы мен қиынына аса назар аударам дейді. Себебі оның қоңыр үнінің күмбірлеп шығуы соған байланысты. Көптеген шетелдерге шығып, осы домбыраны дамытып, домбыра шертіп ойда бар. Бірақ та мен шықпасам да, осы асыл домбыраның көптеген домбыралары алыс жақын шетелдерге шықты. Мысалға Америкаға біз домбыра жібердік. Кореяға, Италияға домбыра жібердік, одан кейін Ресейге көп жібереміз, Монголияға көп жібереміз. Сол сияқты өзіміз шықпасақ та домбыраны дамытып, барынша әлемге таратуға тырысып жатырмыз. Домбыра 11 жыл бұрын ЮНЕСКО мәдени мұралар тізіміне енген. Осы уақыт ішінде ұлттық аспапты зерттеу бір сәтке де тоқтаған жоқ. Қазір отандық ғалымдар домбыра индексін жасауға кіріскен. Бұл ғылыми тұрғыда болашақта керек нәрсе. Әр аспаптың жаңағы индексін терсе, ол қандай аспап, ол неден жасалған, ол құрамалы ма, ол шабылып жасалған ба, шектері, қойдың шегі ма, немесе малдың шегі, немесе синтетикалық, немесе сым шек деген сияқты, осы атауларға байланысты әрқайсысының өзінің нөмірленген индекстері болады. Бұл болашақта зерттеліп жатқан жұмыс. Домбыра намысқа жеке шауып жүрген қазақтың көзі тірі пайғамбары. Фариза ақын аспаптың анықтамасын дәл берген. Ал Қадыр Мырзалин нағыз қазақ домбыра десе, Қасым Аманжолов домбыраны шешен, көкірегі күй толған шежіре деп толғайды. Ұлттық аспаптың жадымызда жаңғырып, жанымызда жүргеніне 6000 жылдан асты. Алтынбек Әмит, Жібек жолы. Бүгінге айтарымыз осы. Құрметті көрермен, эфир тізгін әріптесім Айгүл Мүкейге бергім келіп отыр. Айгүл, кеш жарық, сөз тізгін өзіңізде. Қайырлы кеш, Әнуар. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Итоги пятницы мы подводим в информационно-аналитической программе «Новое время». В студии Айгүл Мүкей. Здравствуйте.